Әлем назарын өзіне аударатын Астана экономикалық форумына биыл 25 мың адам қатысады. Жыл сайын ұйымдастырылатын шара өзінің дайындығымен ерекшеленеді. Биылда еліміз форумның жоғары деңгейде өтуіне барын салуда. Тілшіміз Эльвира Тағайқызы форумға әзірлік барысын байқап, делегаттарды немен таңғалдыратынымызды біліп қайтты. Бүгін 20-ші номер дайындап жатырмыз қонақтарға арнап. Бұл күнге қонақ үйлер ерекше дайындалды. Өйткені шетелдіктердің еліміз жайлы пікірі осы жерден қалыптаса бастайды. Ал оларға жақсы әсер қалдыру үшін бөлмелер әр қонақтың талғамы бойынша әзірленуде. Қонақтар белгілі бір сандарды таңдайды. Өздерінен алған қабатта тұрғысы келеді. Тіпті бөлмедегі хош иістер түрі мен ауа температурасын белгілейтіндер бар. Оның барлығын ескеруге тырыстық. Мынау маңызды шара өтетін жер. Биылғы форум алғашқылардан ерекше. Әсіресе сессия өтетін бөлмелерді жабдықтау өзгеше. Оны ұйымдастырып жүрген Шайдулла Шолақов бәрі шараның ыңғайлы өтуі үшін дейді. Биылғы форумдың ерекшелігі, біз осы жерде екі зал салдық. Ерекшелігі көріп тұрсыздар, сыртқы қалай дайындалған, іші де келген делегаттарға бәрі жағдай болсын деп. Яғни аяқ жағында кофе брейк болады. Форумға 25 мың адам қатысады, оның 10 мыңнан астамы шетелдік қонақтар. Қонақтардың бәрі шетелден болғандықтан біз мына жерге сцена жасап, тамақ ішіп отқан кезде ол кісілерге қазақтың ұлттық музыкасын, әуендерін ойнап отыратын жаңағы 4 адам отырады. Келетіндерге ең танымал аспаздар тағам дайындайды. Олар меймандарды қазақтың ұлттық асымен таңғалдырмақ. Биыл біз қонақтарымызды қазақтың ұлттық тағамдарының бірі қуырдақпен таңғалдырғымыз келіп отыр. Өйткені қазір көбісі қазақша етті жақсы біледі. Тағы бір ерекше астырын Түркиядан арнайы әкелінген балық етінен жасаймыз. Ерекше безендірілген кондитерлік тағамның 40 түрі ұсынылады. Маңызды шараға дайындық жыл басынан басталды. Ол үшін заманауи технология қолданылған. Мына жерде сіз түгелде оның картасын көріп тұрсыздар залдың. Мысалы, медпункт, зона питания, жаңағы дәретхана, инфостойка, жалпы бүкіл залдың информациясы берілген. Бұның бәрі үш тілде болады. Ұйымдастырушылар форум жұмысының еш кедергісі өтуіне барлық жағдай жасаған. Мәселен, биыл тәуелсіздік сарайы ішінен заманауи гаджеттерді қуаттайтын мынадай арнайы жәшіктер бар. Яғни форумға қатысушылар осы жерге ұялы телефондарын не планшеттерін бірнеше сағат бойы қуаттандыруға қорықпай қалдырып кетуіне болады. Форумды жаһанға жариялайтын бақ өкілдеріне де жағдай жасалған. 150 орындық бөлмеде журналистер үшін керектің барлығы бар. Пікірсайыстар залының өзі көз тартарлық. Бүгін жұмысшылар барлығын іске қосып, ертең күнге дайындауда. Ертең мұнда тек шараға қатысушылар мен ұйымдастырушылар жүреді. Эльвира Тағайқызы, Батырбек Ғаділбек, Әлібек Әлиев, Астана.